Армысыздар көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандылық каратэшілердің спортпен айналысатын жері жоқ. Жеті жыл бойы моншаны жалдап келген жаттықтырушыдан ғимарат қожайыны орынды босатуды сұраған. Енді ата-аналар тым болмаса, ақылы оқушылар сарайын салып беруді өтінеді. Қаламызда наша қорлық, суицид және ойынға тәуелділіктің алдын алу бойынша ведомствоаралық ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының ұйымдастыруымен дөңгелек үстел өтті. Облыста жасыл ел жастар жасағы 100% имиджік формамен қамтылады. Қаламыздағы технология және сервис колледжі сарбаздарға арналған фирмалық киімді тігіп жатыр. Интернетке күніміз қараған заманда оның сапасы мен жылдамдығы аса маңызды, бірақ бұл сала тұрғындардың көңілін көншітпей тұр. Биыл 5 айдың өзінде 11 мың адам шағым білдірген. Үкімет басшысы министрлікке мәселені шешу үшін 3 ай уақыт берді. Жауаптылар жылдап жете алмаған жетістікке осы мерзім ішінде орындай ала ма? Елде интернет сапасы нашар, соған қарамастан тариф 60%-ға қымбаттаған. Тіпті үкімет басшысы да сапалы интернеттің барлық жерде кеңінен таралған туралы әзірге ауыз толтырып айта алмаймыз деді. Сондықтан Олжас Бектенов жауапты министрлікке мәселені шешу үшін 3 ай уақыт берді. Оның айтуынша тұрғындар жылдам, әрі республикалық және негізгі облыстық жолдарда сапалы, ұялы байланыс пен мобильді интернет болуы тиіс. Бұл мәселені мәжіліс депутаттары да көтеріп, цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрінен нақты жауап талап етті. Күні кеше сізге бас министр, премьер-министр еліміздегі интернет сапасын 3 айдың ішінде жоғарылатуға тапсырма берді. Сіз 3 айдың ішінде шамаңыз келе ме? 21-ші жылы тура сіздің орныңызға келіп Бағдат Мусин мырза 22-ші жылы түгел елде интернет сапасы жоғарылайды деп уәде беріп кеткен. 22-ші жылы келді, 23-ші жылы реттеледі деп кетті. 23-ші жылы 24-ке сілтеді. Сіздер осы еліміздегі басқа ауыл аймақ тояқ, 1500 елді мекен бар. 1500 елді мекен былай қойғанда Астананың өзінде қазір мына интернетіңіз дұрыс жұмыс жасамайды. Күні кеше премьер-министріңіздің өзі сізге осындай тапсырма берді. Сіз 3 айдың ішінде осы жұмысты жолға қоя аласыз ба? Нақты өшірді уәде беріңізші. Десе де министр Жаслан Мәдиев нақты жауап қайтара алмады. Қандай жұмыстар атқарылатын туралы 3 ай уақыт өткеннен кейін бірақ айтатын жеткізді. Премьер-министр бізге тапсырма берді, бірақ осы 3 айдың ішінде біз нақты шараларды дайындаймыз. Мынау 3 айдың ішіндегі мынау қолға келетініз шараларды орындаймыз. Кеше мынау заседание правительствода, үкімет жиналыста біз шараларды ұсындық. Енді бізге біраз уақыт берсеңіз, біз 3 айдың ішінде сізге қандай нақты мынау достижение болды, сізге баяндап береміз. Енді қыркүйек айында қандай да бір жетістік бола ма жоқ па күтуден басқа амал жоқ. Ал қолжетімді интернет ұлттық жобасы ауылдық жерлерді 100% ғаламтормен қамтамасыз етуі тиіс. Дегенмен тұрғындар рахатын әлі сезіне алмай жүрген сынайлы. Айжарқын Сейсен, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық каратэшілердің спортпен айналысатын жері жоқ. Бұл мәселе жылдар бойы шешімін таппай келеді. Осы жолда 70-тен астам спортшы далада қалатын кезде қайта көтерілді. 7 жыл бойы моншаны жалдап келген жаттықтырушыдан ғимарат қожайыны орынды босатуды сұраған. Енді ата-аналар тым болмаса, ақылы оқушылар сарайын салып беруді өтінеді. Дәл осы моншада Жыбый ауданының балалары каратэмен айналысып келеді. Олар 7 жыл бойы ғимараттың екінші қабатын жалдаған. Енді қожайын жаттықтырушыдан орынды босатуды сұрап отырған көрінеді. Төбесінен жай түскенде күйде қалған бапкер 70-тен астам тәрбиеленушісін қайда апарарын білмейді. Себебі бұл ауданда тіпті жалға алатын ғимарат та жоқ екен. Вот, здесь автобусы очень тяжело ездят. Балалар үшін бұл үлкен мәселе. Өзім осы ауданнанмын. Балалар қаланың басқа жеріне бара алмайды. Бұл жерден қаланың басқа аудандарына 2-ақ автобус жүреді. 73 және 55. Оларды 2 сағат тосу керек. Ал ғимарат қожайыны спорт маған қызықсыз. Тырнақ шаш жөндейтіндерге берген пайдалы. Кетіңіздер дегенді тура айтты. Бармаған жерім жоқ. Бұл жерде жалдайтын ғимарат таппадым.
Жаттықтырушы Асылбек Кәрібеков көмек сұрап бармаған жерім, қақпаған есігім жоқ дейді. Қолда болады деген уәде ғана берілетін айтады. Ал іс жүзінде ешкім әрекет жасап жатқан жоқ деп налайды. Аталмыш ауданда 15 мыңнан астам тұрғын бар. Ал ата-аналар болса, мәселені оқушылар сарайын салу арқылы ғана шешуге болатын алға тартады. Столкнулись такой. Осындай үлкен мәселеге тап болдық. Балаларымызды жаттығу залына шығарып жатыр. Ауданда басқа үйірме жоқ. Бізде спортпен айналысқысы келетін балалар өте көп. Бірақ баратын жер жоқ. Білім спорт министрліктерінен біздің балаларымызға спортпен айналысуға мүмкіндік жасауларыңызды сұраймыз. Балаларда бұл мәселеге қатты алаңдаулы. Болашақта ел намысын қорғаймыз деп жүрген жас өспірімдер жаттығуды тоқтатуға тура келеді ме деп қорқады. Бүгінгі күннің өзінде түрлі деңгейдегі жарыстарға қатысып, жүлдегер атанып жүргендер аз емес. Ал қазір спортшылар әлем чемпионатына дайындалу үстінде. Я хочу продолжать заниматься в моем районе. Мен бұл спорт түрімен өз ауданымда айналысуды ары қарайда жалғастырғым келеді. Себебі мен басқа жаққа бара алмаймын. Атанам жалғыз жіберуге қорқады. Спорт мені жеңуге тәртіпке үйретті. Мен бұл спортта мықты болып барамын. Ары қарай айналысып жаттықтырушы болғым келеді. Қазір мен кішкентай көмекшімін. Жалпы ЖБИ-дағы екі мектептің бірінде спорт зал жоқ, енді бірінде ол құлап қалыпты. Тек шаңғышылар мектебі ғана бар. Спорт басқармасындағылар ондағы бөлмелер каратэшілерге таршылық етеді дейді. Дегенмен мәселені қарастырып көретіндерін тілге тиек етті. По-хорошему бы там спортивный комплекс уже требует строительства. Ең дұрысы ол жерде спорт кешенін салу керек. Кәдімгі мектептің өзінде спорт зал жоқ. Балаларды түсініп отырмыз. Ертең каратэ федерациясының жетекшісін шақырып шаңғылышылардан орын іздеп көреміз. Бірақ ондағы бөлмелер жарамайтын шығар. Амалы таусылған жаттықтырушы ақылы ғимарат салатын кәсіпкер болса, көмек қолын созуды сұрап отыр. Ал ата-аналар тым болмаса, жергілікті 50-ші мектептің спорт залын жөндеуді өтінеді. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда нашақорлық, суицид және ойынға тәуелділіктің алдын алу бойынша ведомствоаралық ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының ұйымдастыруымен дөңгелек үстел өтті. Оған мұғалімдер, полиция қызметкерлері және түрлі қоғамдық бірлестіктердің өкілдері қатысты. Ежелгі заманнан бері белгілі болған есірткі мен алкогольді пайдалану қазір бүкіл әлем жұртшылығын алаңдатып отыр. Нашақорлық әлеуметтік апатқа айналды. Жастар ортасында есірткіні пайдалану әсіресе қайғылы жағдайға және өлімге келеді. Мұны дөңгелек үстелдің барлық қатысушылары атап өтті. Мы уже очень давно, как молодежная организация, практикуем подход равный равным. Біз жастар үйімі ретінде көптен бер жастар қауымымен жұмыс істеп келеміз. Сондағы байқағанымыз бар жағдайды олардың өзіне түсінікті жолмен қарапайым тілмен түсіндіргенді жөн көреді. Біраз жыл бұрын есірткені пайдаланып емделген жандармен әңгімелесу арқылы олардың ойын жастарға жеткіздік. Бұл жақсы нәтиже көрсетті. Дөңгелек үстелге полицейлер, педагогтар, қоғам қайраткерлері қатысты. Олардың арасында аналар кеңесінің басшысы да бар. Іс-шара қорытындысы бойынша қатысушылар ведомствоаралық ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Оның басты мақсаты саламатты өмір салтын насихаттауда өзара қолдау мен белсенді ынтымақтастықты қамтамасыз ету. Вейп темекілерді жасырын сатқандарға заңды күшейту керек дейді жиынға қатысушылар. Заңды түрде оған тыйым салынатын болса, таяу арада сол тыйым бойынша әкімшілік құқық ретінде оларға керекті шаралар қолданады деп ойлаймын. Қазіргі кезде заң туғандықтан, оның орындауы жөнінде үлкен жауапкершілік туындырғандықтан, ол заң өзі таяуалы да қалай оны тығып сатсаң да, ол уже тыйым салынған болғандықтан, біз ол жұмысты құқық қорған органдары жалғастырып бітірек деп ойлаймын. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының өкілі бүгінгі таңда дәрігерлер есірткіні қолданудың жағымсыз әсерлері туралы түсіндіру жұмыстары көп күш жұмсайтынын атап өтті. Бірақ бұл жеткіліксіз дейді дәрігерлер. Бұл мәселемен бүкіл әлем күресуі керек. Все слышали, что такое наркомания, что такое наркотики, но не все понимают всю суть данной проблемы. Елдің бәрі есірткі туралы естіп білгенмен оның зардабын түсіне бермейді. Жастар мұны бір рет пайдаланса өмір бойы тәуелді болып қалуы мүмкін. Біз бүгін ассамблея өкілдерімен басқа да сала мамандарымен құмар заттарды қолданудың алдын алып, химиялық құрамын көрсетіп, адам ағзасына қауіпті екенін айтып жатырмыз.
Дөңгелек үстел барысында қатысушылар мемлекет басшысы соңғы құрылтайда айтқан басқа да мәселелерді қозғады. Бұл алкоголизм, суицид және лудомания. Дөңгелек үстелдің басты нәтижесі бірлескен іс-қимыл жоспарын іске асыру болуы тиіс. Сондай-ақ мектептер, медициналық мекемелер, құқықтық органдар және ата-аналар қауымдастығы үшін практикалық ұсынымдар әзірленетін болады. Жаңабек Нар, Айнар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елде бұдан былай электронды темекіні сатуға, таратуға және жарнамалауға болмайды. 20 маусымнан бастап денсаулық сақтау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң күшіне енді. Бұл ретте ішкі істер министрлігі шегірмейтін темекі өнімдерінің айналымы үшін жауапкершілікті түсіндіріп халыққа үндеу жасады. Күні кешеден бері енді шегілмейтін темекі өнімдері, электрондық тұтыну жүйелері, вейптер және оларға арналған хош иістендіргіштер мен сұйықтықтардың айналымы үшін қылмыстық жауапкершілік көзделеді. Еске салсақ, өзгертулер мен толықтырулар халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы заңға енгізілді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев құжатқа 19 сәуірде қол қойды. Өздеріңіз білетіндей, бұған дейін ішкі істер министрлігі тұрғындарға және кәсіпкерлерге қабылдалғалы жатқан өзгерістерді түсіндіру бойынша жұмыстар жүргізілді. Аталған заттарды сату және тарату фактілері анықталған жағдайда кінәлі тұлғаға 200 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл салынады. Немесе сол мөлшерде түзеу жұмыстары, не болмаса 200 сағатқа дейінгі мерзімде қоғамдық жұмыстары тарту жазасы, я болмаса 50 тәулікке дейін қамауға алу жазасы қарастырылады. Осы заттарды әкелгені және өндіргені үшін мүлкі тәркіленіп, 2 жылға дейінгі мерзімге бас бостығынан айыру көзделген. Егер айтылған іс-әрекеттер адамдар тобымен аса ірі мөлшерде бірінші рет жасалса, мүлкі тәркіленіп, 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылады. Құрметті азаматтар, заңнамадағы көрсетілген өзгерістер еліміздің болашағы, яғни бірінші кезекте балалар мен жастардың денсаулығын қамтамасыз етуге бағытталған. Айта кетсек, 1 шілдеден бастап, ішінде 20 данасы бар бір темекі қорабы үшін ең төменгі баға 6,5% артады, яғни 820 теңге болмақ, ал 2025 жылы тағы 6% көтеріліп, 870 теңгеге дейін өседі. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағанды облысындағы Теміртау жоғары политехникалық колледжінің базасында оқушыларға арналған алғашқы IT-лагер ашылды. Мұнда заманауи үлгіде балаға қажетті кәсіптік бағдар, оқыту, жеке даму және пайдалы демалыс кезеңі ұйымдастырылады. IT-лагерде 100 оқушы 10 күн ішінде ақпараттық технологиямен танысады. Оқу бағдарламалары жас ерекшеліктерін ескере отырып, ойын түрінде екі топқа бөлінеді. Балалардың жақсы демалысы үшін Теміртау жоғары политехникалық колледждің барлық инфрақұрылымы жұмылдырылған. Онда IT-орталық, стадион, спорт залдары, асхана, арнайы құрылған этно-аймақ болады. Лагер қызметкерлері оқу орнының педагогтары. Негізгі IT-лагердің мақсаты бұл жас теміртаулық 100 баланың етерек кәсіптік бағдарлауға дайындау, одан кейінгі шығармашылық дағдыларын дамыту және де ең бастысы IT жағынан кішкене тереңдетіп ойын түрінде білім беру. 8-11 жастағы оқушылар үшті модельдеумен танысады, ойын материалдарын құраумен, онлайн лего конструкторларды құрастырумен айналысады. 12-15 жастағы балалар блендерде үшті модельдеу, роблокста өз ойын әзірлеу, медиа контенті бар веб парақша құру және жобалау жұмыстарын жүргізеді. Бағдарлама бойынша күніне 2 сағаттан спорттық ойындар қарастырылған, және жобалау, бағдарламалау, Роболенд, сондай ойындар түрінде бағдарлама қарастырылған. Бағдарлама бойынша біз экскурсия бар, Қарқаралыға, Теміртау қаласы бойынша музейге, саябаққа бару қарастырылған. Күн тәртібінде этно-экологиялық және шығармашылық шеберханалар, спорттық жарыстар, психологиялық тренингтер, бассейнге бару қарастырылған. Маусымның соңы Қарқаралыға саяхатпен аяқталады. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыста жасыл ел жастар жасағы 100% имиджтік формамен қамтылады. Қаламыздағы технология және сервис колледжі сарбаздарға арналған фирмалық киімді тігіп жатыр. Оқу ордасында 5 шеберхана жұмыс істейді. Колледжге берілген көлем 500 жиынтықты құрайды. Қазір 5 шеберханада 100-ге жуық адам жұмыс жасауда. Олардың қатарында студенттер мен өндірістік оқыту шеберлері бар. Үлкен көлемге қарамастан болашақ мамандар берілген тапсырманы уақытылы орындауда, дейді оқу ордасындағылар.
Быйыл киімді осындай Қарағанды қаласының технология сервис колледжіне беріп отырмыз. Киім тігу процесін. Өйткені бұл кісілерде быйылдан бастап колледждерді коммерциялану жобасы аясында жас маман бағдарламасы жаңа жобасы бойынша материалдық база мен қамтамасыздандырылған. Әрбір цехта жоқ материалдар, цехта жоқ машиналар қолданылады. Сондықтан осы тапсырысты біз колледжге беріп отырған себебіміз де осы. Мен имиджик деп айтқан себебім бұл жұмыс киім емес, арнайы киім емес. Балалардың бұл жас елде әрі қарай жұмыс біткеннен кейін насихаттау мақсатында және де мектепке киюге, жай ғана серуенге, кешке жақын киюге қолдануға. Колледж жасыл ел жасақтар үшін имиджілік форманы тігуге тапсырысты алғаш рет алып отыр. Бұл пилоттық жоба түрінде енгізілген. Бірақ жергілікті өндірушілер 2 жыл бойы жауынгерлерге арналған брендтік жабдықты тігіп келеді. Жалпы 20-шы жазғы еңбек маусымында 4800-ге жуық жас жұмыспен қамтылады. Бұл республика бойынша ең үлкен көрсеткіш. Өткен жылмен салыстырғанда олардың саны 1820 адамға артқан. Қарағанды қаласында өздеріңіз көріп отырсыздар. Осы көгалдандыру, абаттандыру, экологиялық акцияларды абаттандыру жұмыстарында осы жасыл ел жасақтары жұмысқа тартылып жатыр. Биыл облыс бойынша өздеріңізге белгілі 4820 бала қамтылып отыр. Былтырғы жылғы шын болса, биыл 1820 балаға көбірек алып отырмыз. Бұл 14 пен 35 жас аралығындағы барлық жастар қатысып отыр. Өздерінің жаңағы айтып кеттік, арнайы жалақылары бар. 14 пен 16 жасқа дейін 4 сағаттық, 16-тан жоғарғылар 6 сағаттық. Бұл арқылы балалар өздерінің жаңа айтып кеттік, экологиялық акцияға қатысып, екіншіден еңбекке тәрбиелеу, үшіншіден отбасылық бюджетке өздерінің керек жарақтарына бір ата-аналарына қамқор ретінде бір арнайы қаражаттарын табылады. Жасыл ел жастар жобасын қаржыландыру көлемі жыл сайын артып келеді. Бұл жалақы деңгейін ұстап тұруға және қатысушылардың санын көбейтуге мүмкіндік береді дейді мамандар. Осы еңбек маусымда жауынгерлердің шамамен 10% мемлекет тарапынан ерекше қолдауды қажет ететін жас өспірімдер. Жобаға 14 жастан бастап қатысуға болады. Ажырқын Сейсен, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Чипсы мен ши бауырсақ. Бұл балаларға арналған жаңа кітап. Авторы ресурстық тіл орталығы басшысының орынбасары тіл жанашыры Жұпар Жақан. Кітаптағы әңгімелер 4 пен 5 жастан бастап ересек балаларға да арналған. Тілі жатық заманауи үлгіде безендірілген. Кітапта ұлттық құндылықтарды насихаттау, пайдалы өнімді қолдану, жас ұрпақты патриоттыққа ізгілікке тәрбиелеу мақсаты көзделген. Белгілі әдебиет зерттеуші ғалымдар, кітапханашылар балаларға арналған кітаптың тұсауын кесті, сондай-ақ игі тілектерін арнады. Жұпар Жақанның ертегі әңгімелері Facebook әлеуметтік желісінде жұртқа танымал болды. Автор бүгінгі қоғамдағы жағдайды балалардың ұғымына сай, әр істің ақ-қарасын айыруға, жақсыдан үйреніп, жаманнан жиренуге үндейді. Мысалы, чипсы мен ши бауырсақ әңгімесінде чипсы дәмді болғанымен денсаулыққа зиян, ал ши бауырсақ ешқандай химиялық қоспасыз табиғи ұлттық тағам екенін екеуінің диалогында әдемі жеткізеді. Себебі балалар бүгінде табиғи астан көрі химиялық дәмдеуіштері көбірек қосылған құнары аз, адам ағзасына сіңбейтін тәтті тағамдарға әуес болып кеткен. Ши бауырсақ айтады, не картоп емессің, не нан емессің, неменесің өзің түрің болып қос, сенің құрамыңда зиянды заттар сондай көп, сенің ешқандай пайдаң жоқ. Мен болсам кәдімгідей апам махаббатпен қамыр илеп, қамырдан жасаған, майға піскен тамаша аспын, мені балалар сүйіп жейді деп екеуі айтысып тартысып отырған кезде үй иесі әже келді, дағы чипсы салынған тәрелкені көріп қалып, мынау иісі әлемде өртеп тұрған не нәрсе, бұл немене деп қандай ас деп чипсыды жуындыға төгеді. Негізгі идеясы осы. Балалар тек мораль оқумен тәрбиелей алмаймыз. Оларға қолмен ұстап көзбен көретіндей бейнелі, өзінің айналасында қолданыста бар көркем суретті дүние керек. Сондықтан қазақтың ежелгі дәстүрлі ұғымын ескере отырып, ата әжелеріміздің айтқан ертегісінде әсерлі дизайнда ұлттық құндылықтар мен заманауи таным түсінікпен қабысқан балалардың көзқарасына сай психологиялық педагогикалық тұрғыда дайындалды. Кітапта шамамен 50-ге тарта әңгіме бар. Дизайнерлері Евгений Бөкетов атындағы Қарағанды университетінің көркем сурет факультетінің студенттері Наргиз Амангелдина, Асылбек Шарипов. Кітап тиражы 500 дана. Кітапханалар енді ғана тапсырыс беріп жатыр. Бүгінде қазақтың ұлттық тағамдары мен қолөнеріне арналған тағы екі топтаманың жобасы дайын тұр, дейді автор.
оймақ деген, қайшы деген, кесте деген дүниені қазіргі балалар онша біле қоймайды ғой. Ұлттық тағамдардың да бір күнде дастарханнан орын алатын бауырсақ түрі болмаса, қалғандарын толық білет деп ойламаймын. Мен осыларға арналған біраз шығарманың басын қосып, атауын әлі ойланамын. Бір жинақ қып шығармақ ойым бар. Автор әңгімелерін балалардың ұғымына сай ертегі стилінде жазғанмен, ересектердің өздері қоғамдық заңдылықтарды жиі бұзатын ғаламдық мәселелерді көтереді. Атап айтқанда, экологиялық ережелердің сақталмауы, адамдардың қоршаған ортаға немқұрайлы қарауы, құнарсыз, пайдасы жоқ тағамдарды тұтыну, отандық өнім өндіруші, ауыл шаруашылығы өнімдерінің халыққа дұрыс деңгейде жетпеуі, сонымен қатар материалдық табысқа жету үшін ардан аттамау керектігі сияқты күнделікті өзіміз өмірде күнде көріп жүрген көріністер де суреттелген. Қаламгер ертегінің өзін күнделікті өмірден алып, қарапайым түсінікті тілде балалардың ұғымына сай келістіріп әңгімелейді. Жаңабек Нар, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шағын футболдан Евро 2024 ауқымды турнирінде Қазақстан құрамасы қола жүлдегер атанды. Ұлттық құрамадағы ойыншылардың барлығы дерлік қарағандылықтардан құралған. Олар Биосфера командасының атақты футболшылары. Құрлықтық турнир Еуропадағы Сараево қаласында өтті. Жарысқа 24 команда қатысты. Қазақстандықтар топтық кезеңде бірінші орынға ие болды. Содан кейін Словения мен Әзербайжанның құрамасын жеңді. Ал финалды ойында Румыниядан пенальтиден ұтылды. Әбіл Таржанов 31 жаста. Офтальмолог дәрігер болып, Хафиз Махажанов клиникасында жұмыс істейді. Бүгінде төселген футболшы. Команда өкілдерінің пікірінше, бұл жеңіске дейін тынымсыз дайындық, зор еңбек, үлкен күш жұмсаған. Сол Румыния мен әлем чемпионатында және осы чемпионат Еуропада ойнадық. Өкінішке орай осылай үшінші орын алдық. Ойын негізі бірде бір болды. Основное время сосын пенальти болды. Кішкене сәттілік бізге жетіспеді. Осылай. Пенальти ол әрқашан лотерея футболда. Мен ойлаймын, біздің жеңісіміз жалпы мемлекет басшысы айтып жүрген бұқаралық спорт бұқаралық спортқа тікелей септігін тигізеді деп ойлаймын. Себебі біздің қаламыздың облысымыздың өзінде 120-дан астам әуесқойлар командалары бар. Әуесқойлар футбол лигасы қазіргі кезде жазда 90-ға жуық балалардың командасы бар. Бұның барлығы біздің жеңісіміз. Осы жердегі жергілікті азаматтарды, футболшыларды жігерлендіреді деп ойлаймын. Себебі ішкі чемпионатта тікелей біздің команданың қарсыластары олар. Еуропа чемпионатының қола медаль үшін матчта Қазақстан құрамасы Франциямен ойнады және 7-2 есебімен жеңіске жетіп, үшінші орынға табан тіреді. Қарсылас командаларда үлкен футболдағы кәсіби ойыншылар ойнады. Ең бастысы ел командасы толығымен дерлік әйгілі Биосфераның қарағандылық ойыншыларынан тұрды және олар жеңіске деген үлкен ұмтылысты керемет ерік жігерін көрсетті. Қарағандылық жігіттер 13 адам. 13 адам және барлық бапкер барлық бапкерлер осы жергілікті қарағандылықтар. Енді бұл жерде әуесқойлар болған соң, бұл жердегі әр азамат, әр ойыншы өзінің негізгі жұмыстары бар. Мысалға Григорий Виталий, ол Шахтер, Костенко шахтасында, Шахтердің өкінішке орай бүгін келе алмай қалды, жұмыс бабына байланысты. Ішінде бізде одан бөлек мұғалімдер бар, дәрігерлер бар, кәсіпкерлер бар, энергетиктер бар, банк саласының қызметкерлері бар. Еске сала кетейік, өткен жылда шағын футболдан Қазақстан құрамасының басым бөлігі қарағандылықтардан құралған. Олар Біріккен Араб Әмірліктерінде өткен әлем чемпионатында екінші орын алды. Бұл жолы команда үшінші орын, ал Еуропа 2024 шағын футболдың үздік қақпашысы атағы жерлесіміз Александр Русинасқа берілді. Жаңабек Нар, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қасиетті жұма күні келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты жаңалықпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, амандықта жүздескенше.